Шыны зауыты жаңа өнім шығара бастады. Бұл жобаның жалпы құны 6,7 миллиард теңге тұрады. Жылына 5 миллион шаршы метр дайын өнім нарыққа шықпақ. Жаңа өнімнің басты ерекшелігіне де тақырыпты тілшіміз тарқатады. Энергия үнемдеуге арналған шыны өндірісі маусым айында іске қосылды. Мұндағы басты ерекшелік мына дайын өнім қыста жылуды ұзақ сақтайды, ал жазда күн радиациясынан қорғайды. Жаңа жобаның жалпы құны 6,7 миллиард теңге. Өндіріс іске қосылғалы 170 мың шаршы метр шыны шығарған. Орта Азияда баламас жоқ өнімге ішкі сыртқы нарықта сұраныс жоғары. Қазір мұнда екі ауысымда жұмыс жүріп жатыр. Жаңа цехта 20-ға жуық адам еңбекке тартылған. Дайын өнім шығады екі түрлі. Біреуі солтүстік шетін покрытием дейміз. Екінші жаңағы лойо покрытием, энергосберегающее стекло. Қазіргі таңда шығарып отқан 9 түрлі цветіміз бар. Активті стекло ретінде терезелерге салуға қолданады. Құны обычный бесцветный листовый стеклоға қарағанда екі есе қымбат болған менде, бірақ та өзінің качество жағынан, үнемдеу жағынан дәлелденген. Толықтай автоматтандырылған зауытта тәулігіне 600 тонна дайын өнім өндірілуде. Жылдық қуаты 197 мың тоннадан асады. Осы кезге дейін өнімнің 70% ішкі нарыққа, 30% Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Грузия және Ресейге экспортқа жіберілген. Алдағы уақытта зауыт айналасында ілеспе кәсіпорындар құру жобасы пысықталып жатыр. Қазір біз әкімдікпен бірге осы Қызылорда қаласындағы өндірістік аймақта шыны кластерін қалыптастыру бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Қазір айна шығару, сонымен қатар мына шыныны одан әрі өндіру бойынша жобалар іске қосылып жатыр. Қазір біз Германия инвесторларымен бөтелкілер шығару бойынша өндірісті бастап жатырмыз. Олар қазір қаражат мәселесін шешіп жатыр. Сонымен қатар біз қазір Қытай, Белоруссия инвесторларымен көліктерге стекло, лобовое стекло шығару бойынша да келіссөздер жүргізіп жатыр. Жалпы шыны зауыты сыр экономикасына серпін бергені рас. Дәл қазір өндіріс ошағында 400-дей адам еңбек етеді. Соның басым бөлігі жергілікті тұрғындар. Қозы көрпеш Асыраулы үшін Шымахан Фергебан Жәукенбаев, Қызылорда телеарнасы.